Автобустан түскен екі қыздың сыңғырлаған күлкісі алыстап кеткенше естіліп тұрды. Бұрымдары белінен төмен төгіліп мың бұралған қос ару жылдамдата басып кете берді. Екеуі ұзап кеткенше Қыдыр олардан көз алмады. Бұл арулар Айна мен Дильноза болатын. Екеуі орта мектепті бірге тәмамдап, жоғары оқу орнына да бірге құжат тапсырды. Бала күннен келе жатқан достықтары жалпақ жұртқа аян. Арасынан қыл өтпес құрбылардың жұбы жазылып көрген емес. Міне, институт қабырғасында да бірге жүр. Отырыстарға бірге барып, бір үйдің қыздарындай болып кеткен қос құрбының бір-бірінен жасыратын сыры, құпиясы жоқ. Оқу жылы басталып, қарбалас басталып та кетті. Бұл үшеуі бір ауыл, бір мектептің түлектері. Қос құрбы түскен оқу орнына Қыдыр осы ұйғыр қыз үшін әдейі түсті. Әскерге кеткенде бұл қыздар әлі мектеп оқушысы еді. Міндетін атқарып келсе, оқуға тапсырып әбігерге түсіп жүрген бойжеткен болып өсіпті. Бір ауылда тұрса да бұрындары бұл қызды байқамапты. Әлде ол кезде махаббат, сезім дегендердің иісі мұрнына бармаған кез болды ма екен? Әскерден келген сәтте алдынан күлімсіреп өте шыққан көз жанары жүрек тұсын жанап өтті. Содан бері осы жанға шын ғашық. Жатса тұрса көз алдында оттай жанары. Күлімдеп мен мұндалап тұрғандай. Ретін тауып жеке сөйлесуді ойлайды. Бірақ қалай? Сезімін дұрыс жеткізе алмай, қызды үркітіп алса ше. Ойлана келе, дұрысы, Айна қызы арқылы қадам жасау деп ойлады. Солай дұрыс болады. Айнаны Қыдыр жақсы таниды. Қыдырдың отбасы Қарасаз жақтан көшіп келіп, Айна тұратын көшеден үй алып, осы жаққа қоныстанған. Ол кезде бұлар 5-6 оқитын жасөспірім еді. Көше бойына жиналған балалар қызыл ту, тығылмақ, 5 тас ойнап жарысушы еді. Бірге доп қуалап ләңгі ойнаған кездері де болған. Солай бала кезден бірге өсті. Автобуста үшеуінің әңгімелері жарасып, оқуға жеткенше аны мұны айтып күнде бірге келетіні. Жалғасы ертең.